Барлықтарыңызға сәлем! Бүгінгі сабақта салонда қолданылатын ең негізгі 60 фразаны, 60 сөйлемді өтетін боламыз. Ендеше, кеттік. Сәлеметсіз бе? Мен шаш қиюға жазылған болатым. Здравствуйте, я записалась на стрижку. Сәлеметсіз бе? Мен шаш қиюға жазылған болатым. Здравствуйте, я записалась на стрижку. Біздің салонымызға қош келдіңіз. Добро пожаловать в наш салон. Біздің салонымызға қош келдіңіз. Добро пожаловать в наш салон. Мен сізге қалай көмектесе аламын? Чем я могу вам помочь? Мен сізге қалай көмектесе аламын? Чем я могу вам помочь? Сізге шаш қию маманы ма, әлде бояу маманы қажет пе? Вам нужен мастер по стрижке или окрашиванию? Сізге шаш қию маманы ма, әлде бояу маманы қажет пе? Вам нужен мастер по стрижке или окрашиванию? Өтінемін, кіріңіз, отырыңыз. Пожалуйста, проходите, садитесь. Өтінемін, кіріңіз, отырыңыз. Пожалуйста, проходите, садитесь. Қандай шаш үлгісін қалайсыз? Какую прическу вы хотите? Қандай шаш үлгісін қалайсыз? Какую прическу вы хотите? Сізге маникюр қажет пе, әлде педикюр қажет пе? Вам нужен маникюр или педикюр? Сізге маникюр қажет пе, әлде педикюр қажет пе? Вам нужен маникюр или педикюр? Кофе қалайсыз ба, әлде шай? Хотите чашечку кофе или чая? Кофе қалайсыз ба, әлде шай? Хотите чашечку кофе или чая? Біз төлемді картамен және қолма-қол ақшамен қабылдаймыз. Мы принимаем оплату картой и наличными. Біз төлемді картамен және қолма-қол ақшамен қабылдаймыз. Мы принимаем оплату картой и наличными. Келгеніңізге рахмет, тағы келіңіз. Спасибо за визит, приходите снова. Келгеніңізге рахмет, тағы келіңіз. Спасибо за визит, приходите снова. Шашыңыздың қанша ұзындығын қалдырғыңыз келеді? Какую длину волос вы хотите оставить? Шашыңыздың қанша ұзындығын қалдырғыңыз келеді? Какую длину волос вы хотите оставить? Сізге қандай шаш сәндеу ұнайды? Какая укладка вам нравится? Сізге қандай шаш сәндеу ұнайды? Какая укладка вам нравится? Кекіл қалайсыз ба? Хотите сделать челку? Кекіл қалайсыз ба? Хотите сделать челку? Қандай құралдарды қалайсыз? Қайшы ма, әлде станок па? Какие инструменты вы предпочитаете? Ножницы или машинку? Қандай құралдарды қалайсыз? Қайшы ма, әлде станок па? Какие инструменты вы предпочитаете? Ножницы или машинку? Шаш қиюдан кейін сәндеу керек пе? Вам нужна укладка после стрижки? Шаш қиюдан кейін сәндеу керек пе? Вам нужна укладка после стрижки? Сәндеуге арналған өнімдерді пайдаланғыңыз келе ме? Хотите использовать средства для фиксации укладки? Сәндеуге арналған өнімдерді пайдаланғыңыз келе ме? Хотите использовать средства для фиксации укладки? Басыңызды алға еңкейтіңіз, артқа еңкейтіңіз. Пожалуйста, наклоните голову вперед, наклоните голову назад. Басыңызды алға еңкейтіңіз, артқа еңкейтіңіз. Пожалуйста, наклоните голову вперед, наклоните голову назад. Нәтиже сізге ұнады ма? Сізге шаш қию ұнады ма? Как вам результат? Вам нравится стрижка? Нәтиже сізге ұнады ма? Сізге шаш қию ұнады ма? Как вам результат? Вам нравится стрижка? Мүмкін, тағы бір нәрсені түзету керек. Может быть, подправить что-то еще? Мүмкін, тағы бір нәрсені түзету керек. Может быть, подправить что-то еще? Шашыңызға біраз текстура қосуымды қалайсыз ба? Хотите, чтобы я добавила немного текстуры волосам? Шашыңызға біраз текстура қосуымды қалайсыз ба? Хотите, чтобы я добавила немного текстуры волосам? Қандай түсті қалайсыз? Какой цвет вы хотите? Қандай түсті қалайсыз? Какой цвет вы хотите? Толық бояуды немесе мелированиені қалайсыз ба? Хотите полное окрашивание или мелирование? Толық бояуды немесе мелированиені қалайсыз ба? Хотите полное окрашивание или мелирование? Біз тек жоғары сапалы бояуларды қолданамыз. Мы используем только качественные краски. Біз тек жоғары сапалы бояуларды қолданамыз. Мы используем только качественные краски. Омбре немесе балаяжды қолданып көргіңіз келе ме? Хотите попробовать омбре или балаяж? Омбре немесе балаяжды қолданып көргіңіз келе ме? Хотите попробовать омбре или балаяж? Алдымен аллергияға тест жасайық. Давайте сначала сделаем тест на аллергическую реакцию. Алдымен аллергияға тест жасайық. Давайте сначала сделаем тест на аллергическую реакцию. Сізге суық реңктер ме, әлде жылы реңктер ұнай ма? Вам нравится более холодный или теплый оттенок? Сізге суық реңктер ме, әлде жылы реңктер ұнай ма? Вам нравится более холодный или теплый оттенок? Шашыңызды қаншалықты жиі бояйсыз? Как часто вы красите волосы? Шашыңызды қаншалықты жиі бояйсыз? Как часто вы красите волосы? Бояудан кейін шашты сәндеуге болады ма? После окрашивания волосы можно укладывать? Бояудан кейін шашты сәндеуге болады ма? После окрашивания волосы можно укладывать? Бояуды шашқа 30 минутқа қалдыру керек. Нужно оставить краску на волосах на 30 минут. Бояуды шашқа 30 минутқа қалдыру керек. Нужно оставить краску на волосах на 30 минут. Шашыңызды бояғаннан кейін 24 сағат ішінде жууға болмайды. Пожалуйста, не мойте волосы в течение 24 часов после окрашивания. Шашыңызды бояғаннан кейін 24 сағат ішінде жууға болмайды. Пожалуйста, не мойте волосы в течение 24 часов после окрашивания. Шашқа маска жасағыңыз келе ме? Хотите сделать маску для волос? Шашқа маска жасағыңыз келе ме? Хотите сделать маску для волос? Сізге ылғалдандыру немесе шашты қалпына келтіру керек пе? Вам нужно увлажнение или восстановление волос? Сізге ылғалдандыру немесе шашты қалпына келтіру керек пе? Вам нужно увлажнение или восстановление волос? Бас массажын жасайық. Давайте сделаем массаж головы. Бас массажын жасайық. Давайте сделаем массаж головы. Біз тек табиғи күтім құралдарын пайдаланамыз. Мы используем только натуральные продукты для ухода. Біз тек табиғи күтім құралдарын пайдаланамыз. Мы используем только натуральные продукты для ухода. Жаңа сусабын немесе кондиционерді қолданып көргіңіз келе ме? Хотите попробовать новый шампунь или кондиционер? Жаңа сусабын немесе кондиционерді қолданып көргіңіз келе ме? Хотите попробовать новый шампунь или кондиционер? Сіздің шашыңыз үшін мен бұл өнімді ұсынамын. Для вашего типа волос я рекомендую этот продукт. Сіздің шашыңыз үшін мен бұл өнімді ұсынамын. Для вашего типа волос я рекомендую этот продукт. Шашқа арналған маскаларды қаншалықты жиі қолданасыз? Как часто вы используете маски для волос? Шашқа арналған маскаларды қаншалықты жиі қолданасыз? Как часто вы используете маски для волос? Шашыңыздың ұшын қию керек пе? Нужно ли подстричь кончики волос? Шашыңыздың ұшын қию керек пе? Нужно ли подстричь кончики волос? Шашыңызға біраз көлем қосайық. Давайте добавим немного объема вашим волосам. Шашыңызға біраз көлем қосайық. Давайте добавим немного объема вашим волосам. Шаш майын қолданғанымды қалайсыз ба? Хотите, чтобы я использовала масло для волос? Шаш майын қолданғанымды қалайсыз ба? Хотите, чтобы я использовала масло для волос? Лактың қандай түсін қалайсыз? Какой цвет лака вы предпочитаете? Лактың қандай түсін қалайсыз? Какой цвет лака вы предпочитаете? Шеллак жасатқыңыз келе ме, әлде кәдімгі лак? Хотите сделать шеллак или обычный лак? Шеллак жасатқыңыз келе ме, әлде кәдімгі лак? Хотите сделать шеллак или обычный лак? Тырнақтарыңызды қысқарту керек пе? Вам нужно укоротить ногти? Тырнақтарыңызды қысқарту керек пе? Вам нужно укоротить ногти? Қаласаңыз, тырнақ дизайнын жасай аламыз. Мы можем сделать дизайн ногтей, если хотите. Қаласаңыз, тырнақ дизайнын жасай аламыз. Мы можем сделать дизайн ногтей, если хотите. Стразаларды немесе жарқырайтынды қосқыңыз келе ме? Хотите добавить стразы или блестки? Стразаларды немесе жарқырайтынды қосқыңыз келе ме? Хотите добавить стразы или блестки? Бұл кремді қол күтіміне ұсынамын. Для ухода за руками я рекомендую этот крем. Бұл кремді қол күтіміне ұсынамын. Для ухода за руками я рекомендую этот крем. Кутикуланы өңдеу керек пе? Нужно ли обрабатывать кутикулу? Кутикуланы өңдеу керек пе? Нужно ли обрабатывать кутикулу? Қолдарыңызды жылы ваннада ұстайық. Давайте подержим ваши руки в теплой ванночке. Қолдарыңызды жылы ваннада ұстайық. Давайте подержим ваши руки в теплой ванночке. Тырнақтарыңыздың пішіні сізге қалай? Как вам форма ногтей? Тырнақтарыңыздың пішіні сізге қалай? Как вам форма ногтей? Лак кеппегенше 10 минут бойы тырнаққа тиіспеңіз. Пожалуйста, не трогайте ногти в течение 10 минут, пока лак высыхает. Лак кеппегенше 10 минут бойы тырнаққа тиіспеңіз. Пожалуйста, не трогайте ногти в течение 10 минут, пока лак высыхает. Барлығы дайын, сіз кереметсіз. Все готово, вы великолепны. Барлығы дайын, сіз кереметсіз. Все готово, вы великолепны. Процедуралардан кейін өзіңізді қалай сезінесіз? Как вы чувствуете себя после процедур? Процедуралардан кейін өзіңізді қалай сезінесіз? Как вы чувствуете себя после процедур? Өтінемін, біздің салон туралы пікіріңізді қалдырыңызшы. Пожалуйста, оставьте ваш отзыв о нашем салоне. Өтінемін, біздің салон туралы пікіріңізді қалдырыңызшы. Пожалуйста, оставьте ваш отзыв о нашем салоне. Тұрақты клиенттерге жеңілдіктер бар. У нас есть скидки для постоянных клиентов. Тұрақты клиенттерге жеңілдіктер бар. У нас есть скидки для постоянных клиентов. Келесі процедураға жазылғыңыз келе ме? Хотите записаться на следующую процедуру? Келесі процедураға жазылғыңыз келе ме? Хотите записаться на следующую процедуру? Келгеніңіз үшін рахмет. Сізбен жұмыс істеу өте керемет болды. Спасибо за визит. Было приятно работать с вами. Келгеніңіз үшін рахмет. Сізбен жұмыс істеу өте керемет болды. Спасибо за визит. Было приятно работать с вами. Біз сізді тағы да күтеміз. Ждем вас снова. Біз сізді тағы да күтеміз. Ждем вас снова. Онлайн жазылуға болатынын еске саламын. Напоминаю, что запись можно сделать онлайн. Онлайн жазылуға болатынын еске саламын. Напоминаю, что запись можно сделать онлайн. Сұрақтарыңыз болса, кез келген уақытта қоңырау шалыңыз. Если у вас есть вопросы, звоните в любое время. Сұрақтарыңыз болса, кез келген уақытта қоңырау шалыңыз. Если у вас есть вопросы, звоните в любое время. Сау болыңыз, қайырлы күн. До свидания, хорошего дня. Сау болыңыз, қайырлы күн. До свидания. Хорошего дня! Сонымен, бүгінгі сабақта салонда қолданылатын ең негізгі 60 фразаны, 60 сөйлемді өттік. Келесі сабақта кездескенше!